Экстремистік материалдардың таралуына тосқалы қою үшін халықаралық заң жобасын құруға жет. Бұл туралы Сауд Арабиясы корольдігінің ислам істері жөніндегі кеңесшісі Абдулла ибн Фахд Әл-Лихидин мәлімдеді. Оның айтуынша, бүгінде экстремистер жалған дін идеясын насихаттау үшін әлеуметтік желіні кеңінен пайдаланып жүр. Бұл пікірмен ағылшын шіркеуінің епископы Ричард Аткинсон да келісіп отыр. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 6-шы съезіне келген шетелдік қонақтар қазіргі таңда дін атын жамылып жүргендер көбейіп бара жатқанын айтты. Жалған ұрандарды желеу еткен жасанды діни құндылықтар террорды насихаттаушылардың қырып жою қаруына айналды. Мәдени және діни ерекшеліктерді бұрмалап, әлеуметтік жағдайы мен сауатты төмен тұрғындары өз мүдделеріне пайдаланатын жікшіл топтар өз жақтаушыларын көзсіз табынуға мәжбүрлеп отыр. Сондықтан қырып жоюды емес, жасампаздықты алға тартатын рухани көзбасшылардың рөлі аса маңызды. Олар діннің шынайы бет-бейнесін айқындап көрсете алады.